Рухани жаңғыру бағдарламасы шеңберінде Павлодар облысында тағы бір тарихи өлкетану музей ашылады. Мәдени мекеме Баянауыл өңіріндегі ғасырлық тарихы бар ғимаратта орналаспақ. Ол үшін іргетасы 1895 жылы қаланған бір қабатты нысан қалыпқа келтіріледі. Қазіргі уақытта жобалық сметалық құжаттамасы әзірленіп жатыр. Мақсбек Көбірісаровтың шеберханасында ғасырлық тарихы бар көне заттар жетерлік. Қолынер шебері азаматтар тапсырған құнды жәдігерлерге жан бітіріп қалпына келтіруде. Ұлттық құндылықтарды дәріптей білген ол тарихи өлкетану музейін ашуға өз үлесін қосуға ниетті. Дауылық жерлерден де бар ғой, осы ескілікті құнды нәрселер. Бәрі әкеп тапсырады деп ойлаймыз. Қазір өздері әкеп, мысалы, бір нәрселерді істетіп әкетіп отыр осында. Әкесінен қалған, атасынан қалған нәрселерді. Мысалы айтқанда, ондай нәрселер көп келіп жатыр енді. Мысалы, саптометіктер, ескі саптометіктерге шейін әкеп осында тіккізіп. Көне ғимарат білім беру қызметін атқарып келген, әр жылдары мектептер мен гимназиялар болған. Тарихи өлкетану музейі аудан орталығындағы 1895 жылы салынған осы нысанда орналаспақ. Осы ғимаратта елімізге әйгілі танымал тұлғалар Жүсіпбек Аймауытов айтатын болсақ, Ермахан Бекмаханов, Әліки Марғұлан, анау халық жазушысы Қалмұқан Исабаевтар қабырғасына дәріс алған. Қасиетті Қазақстан жобасы аясында облыстағы 78 мекеннің тізімі әзірленген. Олардың басым бөлігі Бұқар Жырау, Сұлтан Махмұт Торайғыров, Қаныш Сәтбаевтар қазақтың дара тұлғалары туған осы топыраққа тиесілі. Киелі орындардың оны абаттандыру, оны белгі қою өте бір үлкен жұмыс. Сондықтан аудандық бюджеттен 3 миллионға тақау қаржы бөлініп, қазір 28 мынау нысанға, сакралды орындарға тас белгісін үш тілде ағылшын, қазақша үш тілде қояйық деп отырмыз. Өңір халқы есімдері қазақ даласына мәшһүр болған тұлғалардың мерейтойларын атап өтуге әзірлік үстінде. Бұқар Жыраудың 353, Мұса Шырмановтың 200, мәшһүр Жүсіп Көпеевтің 160 жылдығы мен Сұлтан Махмұт Торайғыровтың 120 жылдық мерейтойы кеңінен тойланады. Ауданның 90 жылдығы да назардан тыс емес. Ақмарал Есімханова, Марат Игіліков және Алексей Амельницкий, хабар 24, Баянауыл ауданынан.